Ат әлемге машхұр жазушы Ильяс Есенберлиннің туғанына 100 жыл. Айтулы датаға орай мемлекет тарихы институтының ұсынысымен Ұлы дала тұлғалары сериясында Есенберлиннің шығармашылығы мен өмір жолын арналған ғылыми танымдық шығарма жарық көрді. Туынды авторы тарих ғылымының кандидаты доцент Амангелді Қашқынбаев. Бүгін белгілі қоғам қайраткерлері, ғалымдар мен депутаттар бас қосып, шығарманың маңыздылығын талқылады. Көшпенділер трилогиясының авторы Ильяс Есенберлин қазақ халқының даңқты жазушыларының бірі. Оның шығармаларының дені ұлттық намыс пен отан сүйгіштікке үндейді. Қазақ хандығының 550 жылдан атап көрсетін болсақ, бүгінгі аталып атқан Ильяс Есенберлиннің 100 жылдығы осы екі оқиғаның арасында тікелей байланыс бар. Өйткені Ильяс Есенберлин ұлы жазушылыққа қолы қалай жетті? Осы трилогияны жазу арқылы. Ал трилогия не дейтін болса, бұл қазақ ұлтының орталық мемлекетті құруы, оның одан арғы тағдыры, жағдайы и болашағы. Міне осы тұрғыдан алып қараған уақытта Ильяс Есенберлиннің шығармалары өте құнды, өте керемет.